Ақтау гарнизонында сарбаз көз жұмды. Қайғылы жағдай осыдан екі күн бұрын болған. Оймашы полигоны қоқыстан тазарту кезінде белгісіз зат жарылып, салдарынан 20 жастағы жігіт түрлі дене жарақатын алған. Ауруханаға барар жолда әскери қызметшінің көз жұмғаны белгілі болды. Зардап шеккен тағы бір сарбаздың жағдайы қалыпты, өміріне қауіп жоқ. Олар 25-те 744 теңіз жаяу әскери бөлімінде азаматтық борышын атқарған. Қазір оқиғаға қатысты тергеу басталды. На сейчас начато досудебное расследование. Қазір сараптама қорытындысын күтіп отырмыз. Адам өліміне әкеп соқтырған жарылыс себебі нақты белгілі болады. Осыдан соң тағы да бірқатар сараптама тағайындалады. Қазір Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 453-ші бабы 2-ші бөлігімен, яғни лауазымды тұлғалардың қызметіне салғырт қарау бойынша тергеу жұмыстары басталды. Аталған дерек бойынша жауаптылар жазасын алатын болады.